Өңірлік бақ мәселелерін жақсарту үшін жауапты министрлік жергілікті атқарушы органдармен бірлесе жұмыс істеу керек. Өңірлік мерзімді басылымдар форумында премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов осылай деді. Ол министрлікке аймақтардағы бұқаралық ақпарат құралдарын дамыту бойынша бірқатар тапсырма берді. Сондай-ақ Қазақстандық медиа кеңістіктің қауіпсіздік қамтамасыз ету мәселелеріне тоқталып өтті. Бүгінде ел бойынша 5000-нан аса бақ тіркелген. Оның 70%-ын баспа мен басылым құрайды. Баспасөз басылымдар тарихымыз бен мәдениетімізді, рухани ұлттық құндылықтарымызды ұрпақтан ұрпаққа жеткізуші негізгі ақпарат құралы болып отырған сөзсіз. Алаш арысы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі деген даналық сөзі әлі күнге дейін өзектілігін жоғалтқан жоқ. Оған дәлел ретінде баспасөз басылымдарының жыл санап көбейіп келе жатқанын айтуымызға болады. Ол ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі аймақтағы басылымдарды қаржыландыру тетігі мен ережелерді қайта қарастырып жатқанын айтты. Сала басшысы еліміздегі баққа берілетін мемлекеттік тапсырыстың талаптарын жеңілдету көзделіп отырғанын жеткізді. Бұл өңірлік басылымдарға жаңа серпін береді. Алқалы жиынға еліміздің әр өңірінен 200-ден астам сала маманы қатысып, мерзімді басылымдардың хал-ахуалын талдап, бағыт-бағдарын саралады. Өңірлік басылымдардың сайттарын жасау және қолдау, әлеуметтік желілерді тиімді пайдалану бойынша әдістемелік көмек көрсетіледі. Сайттары жоқ кейбір аудандық газеттердің сайттарын жасап беруге біз қолдау көрсетеміз. Өңірлік газет журнал қызметкерлерінің біліктілігін шыңдау мақсатында жақында ғана қайта құрылған Қазақ газеттерінде және Қазконтентте тәжірибе алмасу жобасы іске қосылады. Жыл бойы өңірлік баспа басылымдардың өкілдері Егемен Қазақстан және Казахстанская правда сияқты іргелі басылымдарда тәжірибеден өтуге мүмкіндік алады.